бала делінеді. Бала ата-ана өмірінің жалғасы, түтінін түтетіп шырағын сөндірмейтін мұрагер ұрпағы. Үйіңнің босағасы алтыннан, табалдырығы күмістен болса да, перзент сүймей адамның мейірі қанбайды. Шаңырақтың қызық қуанышы да, той думаны да баладан басталып, баламен өрістейді, деп жазады өзінің кітабында Бауыржан Момышұлының келіні, салт-дәстүр насихаттаушы Зейнеп Ахметова. Шынымен де ата-бабаларымыз өмір тіршілік жалғастығының басты мұраты бала деп біліп, сол баланы тәрбиелеуге үлкен мән берген, баланың толық адам, тұлға болып қалыптасу жолында үлкен тер төккен. Осы орайда баланы тәрбиелеу жолында қазақтың тыйым сөздерінің алатын орны ерекше. Және бүгінгі музей сабағында біз салт-дәстүр насихаттаушы Зейнеп Ахметова апамыздың 2019 жылы жарыққа шыққан «Күре тамыр» кітабындағы тыйым сөздерге тоқталатын боламыз. Халқымыз тыйым көрмеген баладан тексіз адам шығады. Тектеу көрмегеннен кісілік сұрама деп, ұрпағын ұнамсыз мінез-құлықтан, ерсі іс-әрекеттен шектеп, жақсылыққа баулып, игілікке икемдеп, тыйым тектеу тәрбие үлгісін қалыптастырған. Баланы жастайынан тектеп тыйып өсіру дегеніміз, оның бойына әдептілік әліппесін сіңіру деген сөз. Әдептілікке бас имеген, әдептіліктен нәр алмаған, салт-дәстүр, әдет-ғұрыпты ешбір халық жасамаған. Өкінішке орай, қазіргі кезде тыйым сөздердің әуел бастағы мағынасы көмескіленіп, неге десе тек жаман болады деп шолақ қайырғаннан кейін, қазіргі жас буын қазақы тыйымның түп қазығын түсінбейді. Бос наным ескіліктің сарқыншағы деп қарайды. Ендеше сол ата-бабаларымыздың ұрпағын тәрбиелеген тектеу мен тыйымдардың біразына тоқталып көрейікші. Халқымыз ас атасы нан дейді. Кішкене бүлдіршін ақ пен қараны толық ажыратпай тұрып ақ, оң қолынан нан ұстауды үйретеді. Ары қарай нанды баспа, нанды жерге тастама, нанның үстіне зат қойма, нанды төңкерме, нанды уатпа, нанды бір қолымен үзбе деген секілді тыйымдарды баланың құлағына құйып санасына сіңірген. Обал сауапты ұқтырған, өйткені нан қасиетті, наннан үлкен дәм жоқ. Адам кез келген тағамды 2-3 күн үзбей қабылдаса, ол қанша дәмді, құнды болса да, сол табаққа тәбеті шаппай жириді, ал нанды күнде жесе де жалықпайды. Наннан шықпайды, зерікпейді. Бір күн үйде нан болмаса, дастарханның ортайып, дүние жұтап тұрған секілді, көңілін құлазып сала береді. Аштықтан өзегі талып үзілуге шақ қалған адам ет те, май да, тәтті де сұрамайды, бір үзім нан сұрайды. Сол бір үзім нан бір адамның өмірін сақтап қалады. Аштықтан бұралған жан дайын нан түгілі 5-6 түйір бидай нәнін талмап сорып, сол сәтте төніп тұрған ажал шеңгелінен аман қалады. Бидайдың құрамында адам бойына нәр беретін, қуат дарытатын, ағзаға қажетінің бәрі бар екен. Осы бидай жөнінде ел аузында сақталған осындай аңыз дерек бар екен. Күллі адамзаттың ата-анасы Адам ата мен Хауа ана Іблістің арбауына түсіп, күнә жасап, пейіштен жерге қуылғанда, ит оларға серік болып бірге кетіпті. Сонда иттің 2 ұртында пейіштің дәмі бидай болған екен. Бидай жер бетінде содан таралып, адамның негізгі рыздығына айналған. Итті 7 қазынаның бірі деп сондықтан айтады. Бұл аңыз тек қазақ халқында ғана емес, түркі халықтарының көпшілігінде бар. Әжелеріміз итті аш қалдырмаңдар, иттің басынан теппеңдер, ит 7 ырыстың бірі, біз иттің несібесін жеп жүрміз деп айтушы еді. Қалай болғанда да нанның тылсым бір ерекше қасиеті бар екені анық. Ақты төкпе, ақты баспа. Ақ дегеніміз сүт, айран, кілегей, қаймақ, қатық, саумал, қымыз, шұбат. Бұларды ағарған деп те атайды. Парызы да, қарызы да, өмірлік мәні де ерекше. Ананың ақ сүтін қасиеттейтін халқымыз малдың сүтін де ардақтайды. Адам баласы анасының ақ сүтімен жетілсе, малдың төлі де енесінің сүтімен нәр алып өседі. Нәресте үшін ана сүті қандай қажетті болса, малдың төлі үшін де енесінің сүті сондай қажетті. Уызына, сүтке жарымаған төлдің малы мал болып аяқтануы екіталай. Қазақтар тіршілік ету салтына қарай малды көп ұстаған халық.
халық әрі төрт түліктің қадірін, бабын жетік білген. Ақтың адам ағзасына ұшан теңіз пайдалы екенін өте ертеден ұққандықтан сүт өнімдері қазақ дастарханының мәні мен сәні, берекелі азығы болған. Ақты торлағанды ант ұрады деп, ақты төкпе, ақты баспа деген секілді тыйымдар мен аққа байланысты ырымдарды тұрмыста берік қолданған. Айталық, жолға шығып бара жатқан жолаушыға ақ ішкізіп ақтандырып, ақ жол болсын деп тілек айтады. Көктемде алғаш күн күркіреп, найзағай ойнап, жаңбыр жауғанда киіз үйдің босағасына, керегенің басына ақ жапқан. Бұл көктем жаудырсын, жерден өңдірсін, ақ мол болсын деген ізгі ниеттен шыққан ырым. Тіпті үйге кіріп келген жыланның басына ақ тамызып шығарып жібереді. Босағадан бас сұққан жылан екеш жыланға да қастық жасамай, көңілдің түзулігін, пейілдің ақтығын сүт арқылы білдірген. Өздігінен пәле іздемейтін бейбіт халықтың, текті халықтың басқаға ұқсамайтын бұл да бір ерекшелігі. Тілімізде ақ сақалды ата, ақ жаулықты ана, ақ неке, ақ жүрек, ақ пейіл, ақ ниет деген секілді ақпен байланысты тіркестер жиі кездеседі. Мұның бәрі ақ сүттің қасиетіне, тазалығына, пәктігіне орайластырған ұғымдар. Әрқайсысы үлкен мән-мағынаны білдіреді. Қолыңды төбеңе қойма. Айналасынан зәбір жапа көріп тұрақтайтын тиянақ таба алмай жанашыр сезімге зар болған адам ел жұртынан безіп кетуге бел буғанда қолын төбесіне қойған. Енді сендерді желкемнің шұңқыры көрсін, көз жетпес жаққа жоғалам деп артына бұрылмай кетеді. Ол сол кеткеннен қайтып оралмайды. Мұндай ауыр, тәуекел тосын шешім жасайтындар сирек болса да ел ішінде кездескен екен. Мысалы, тарихта болған оқиға. Шәкәрім Қажы Құдайбердіұлының Қалқаман Мамыр дастанындағы Қалқаман өзін өлімге қиып, оққа байлаған ел жұртынан осылайша кетіпті. Яғни қолын төбесіне қойып, артына қайырылмай жөнелген екен. Қайтып өз еліне, тобықты ішіне қайтпаған. Қолыңды төбеге қойма деген тіршіліктен түңілу, дүниеден бас кешу, ел жұртынан кіндік қамы тамған туған жерден айырылу секілді қасиетті жағдай кімнің де болсына басына түспесін, жамандық аулақ болсын дейтін тілектен шыққан тыйым. Кісіге қарап есіне ме, керілме. Тыйым сөздердің барлығы адамды тек жақсылыққа бағыттайды. Адамның іс-қимылы, тұрысының өзі келісті, жарасымды болуы тыйым тәрбиесімен астасып жатады. Мысалы, кісіге қарап есінеу, керілу ең алдымен көргенсіздік, екіншіден қасыңдағы адамға кесірің тиеді. Қарсы алдыңдағы адамға қарап есінеп, не керілгенде ол лезде бой күйезденіп мазасы кете бастайды. Денесі құрыстап, есінеп, керілгісі келеді. Өйткені есінеген не керілгеннің бойынан таралатын өзіндік қуат күші жанындағы кісіге беріледі. Әрине, әр адамның энергиясы әртүрлі, сонда да бұл жағымсыз әдет, сондықтан тыйым. Кісі отырған жерде амалсыздан есінеуге тура келсе, қолдың сыртымен ауызды қалқалаған жөн. Ұрпақ ғылым, ғұмыр жалғасы. Ұрпақ қамы, ұлт қамы деп қазақ халқы ең алғашқы үмітін өзінің ұрпағынан күтеді. Жанған отын сөндірмей, түтінін түтететін артына ұрпақ қалдыруды көздейді. Бала дүниеге келген соң әртүрлі тыйым, ырымдар арқылы ата-анасы тәрбиеге шақырады. Сондықтан тыйым сөздер тәрбие көзі болып саналады.